Астанада жаңа жыл республика төрінде атты балалар шыршасы өтті. Мемлекет башысының атынан мерекелік шараға еліміздің барлық өңірінен 100-ден астам бала шақырту алған. Жаңа жылдық мерекеге 8-12 жас аралығындағы алдын ала іріктелген мектеп оқушылары шақырылды. Олар оқуда озат, сондай-ақ шығармашылық, интеллектуалдық және спорттық сайыстарда жетістіктерімен үздік шыққан балалар. Мәселен, талдықорғандық Кәусар Алмас қызы бұл айтулы шара үшін арнайы өз қолымен 100 тірі раушан гүлінен сәнді көйлек тігіпті. Балаларға елорданың үздік шығармашылық ұжымдарынан 400 өнерпаз мерекелік көңіл-күй сыйлады. Астана опера, мемлекеттік опера және балет театрының солистері күлбикеш қойылымын тарту етті. Ал Маржан Арапаева, Қарақата Білдина, Ержан Максим сынды танымал әншілер әннен шашу шашты. Ұмытылмас мерекеге қатысушылардың барлығына мемлекет басшысының атынан жаңа жылдық сыйлықтар табыс етілді. Ішінде айпад бар. Одан кейін тәттілер бар, және сендердің білімдеріңді онан әрі шыңдау үшін ішінде энциклопедиялық кітаптар бар, өте қызықты ақпараттарға толы. Және ең бастысы, осы рюкзактың ішінде президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сіздерге арнаған ыстық ықыласты құттықтау открыткасы да осының ішінде. Құтты болсын, мерекелеріңіз! Қане балалар! Керемет!